Астана қаласында триатлоннан әлем кубогы басталды. Дүбірлі додаға 38 елдің үздік спортшылары қатысып, бас жүлдені сарапқа салады. Жарыстың басығасында біздің де түсіру тобымыз жүр. Қазір тікелей байланыс қартпесім Айдарбек Айтмұхамбетұлы шығуға дайын. Айдарбек, қайырлы күн. Жарыста кәсіпқойлармен қатар әуесқойлар да қатысады екен. Осылардың ішінде жаңа қыздар, ұлдар командасы болып бөлінеді. Қайсысы бұрын бастайды? Қайырлы күн Жанар, армағайын. Я бүгін кәсіпқой спортшылар ғана сынға түседі. Қыздың жол жыңышке демекші жарысты әйелдер жағы бастайды. Айта кетейін, бірақ олар жүзбейт, өйткені су-суық. Сондықтан триатлон дуатлонға айналып кетті. Яғни нәзік жандылар 5 шақырым жүгіріп, 40 шақырым велосипедпен жүріп, артынан тағы да 10 шақырым жүгіріп өтуі тиіс. Бап шабама, оны уақыт көрсетеді, Жанар. Айдарбек, жалпы тіркелген спортшының саны қанша, ішінде атағы жер жарғандары кімдер? Дүбірлі додаға төрткіл дүниенің менмендеген 130 атлеті жиналған. Олардың арасында атынан ат үркетін ресейлік ағайынды Дмитрий және Игорь Полянскийлер, австралиялық Марсель Волкингтің секілді саңлақтарда бар. Жалпы триатлоннан әлем кубогы елімізді айтпағанда тымыды бойынша бірінші рет өтіп отыр. Басты бәйге Астана қаласының 20 жылдығы аясында ұйымдастырылған. Сондықтан бұл спортсүйер қауым үшін үлкен бір мереке болды десек артық айтпағандық. Ал қазір менің жанымда Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы тұр. Ассалому алейкум. Айтып кетсеңіз, бұл жарыс Қазақстанда өтуі триатлонның дамуына қандай әсер етеді? Біріншіден, бүкіл қазақстандықтарды әлем кубогын кезеңінде өтіп жатқан халықаралық жарыстың ашылуымен шын жүректен құттықтаймын. Өзіңіз айтып өткенде, бұл біздің өтіп жатқан шара өте маңызды, халықаралық деңгейдегі ең биік дәрежедегі жарыс. Неге десеңіздер, әлем кубогын өткізу ол әр мемлекетке үлкен сый құрмет. Оны алудың өзі де былайша айтқанда ерекше ынталандыруды білдіретін де себебі бар. Екінші жағынан, әрине 38 мемлекеттен дүниежүзіндегі ең мықты деген спортсмендер келіп жатыр. Біздің қазір Қазақстанда айтар едім, триатлон мамандығы бойынша көптеген халықаралық жарыстар өтіп жатыр, республикалық жарыстар. Ең бастысы, бүкілі қазақстандықтардың қызығушылығы өте көп. Сол себептен әрине бүкіл қазақстандықтарды осында өтіп жатқан халықаралық шарамен құттықтаймын. Барлық қатысын, екі күн болады. Бүгін үлгермеген азаматтар ертең келсін. Сұхбатыңызға рахмет. Айта кетейін, ертең әуесқойлар сынаса, оларда аз емес, шамамен 200-дей атлет бақ сынасады деп жоспарланып отыр. Ал біз осындамыз, триатлоннан әлем кубогының барысын алдағы хабарларымызда толығырақ айтып беретін боламыз. Мендегі бар ақпарат осы, Жанар. Ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Айдарбек Айтмұхамбетұлы болатын.